Сәлем. Сіз сана сезіміңіз бен жүрегіңізге ненің дәнін егесіз, соны аласыз. Сіз күнде нені көп ойлайсыз, сол боласыз. Ой орындалады. Әрбір жаратылыс бірінші кезекте ой болады. Ал сіз аффирмация жасау арқылы жақсы ойларды күніне бірнеше рет қайталап айтсаңыз, ол тезірек орындалады. Бұл сөздерді өзіңізге ыңғайлы уақытта тыңдап қайталасаңыз болады. Таңертең адамның санасы ең таза болатын сәт. Сондықтан таңертең керек ойларды қалыптастырып, күніңізді жақсы бастаңыз. Аллаға иманмен, Аллаға тәуекелмен, өзіме нық сеніммен істі бастадым. Алла барлық заттың иесі, Алла менің қалағанымды береді. Маған осы сәттен бастап байлық пен береке келгенін сезуденмін. Дәл қазір мен тағдырымды жақсы жаққа өзгертудемін. Мен байлыққа ашықпын және материалдық құндылықты оңай, жеңіл тартудамын. Мен жетістікке жеткен адаммын. Мен жетістікке жеткен адаммын. Мен жомарт адаммын. Мен жігерлімін. Мен әдептімін. Мен еңбекқормын. Мен уәдемде тұрамын. Мен жауапкершілікті ала аламын. Мен батылмын. Мен шыншылмын. Мен сабырлымын. Мен әділмін. Мен білімдімін. Мен жан жақты адаммын. Мен данамын. Менің жүрегім таза. Мен істің адамымын. Мен дұрыс әрі тез шешім қабылдаймын. Мен баймын. Менде ақша көп. Береке менің негізгі өмірлік жолым. Мен жетістікке жеткен адаммын. Мен ақшаны бағалаймын, сондықтан маған ақша жеңіл келеді. Мен өз жетістігіме және өзгенің жетістіктеріне қуанамын. Мен қатысым болғанның бәрі құлпырады. Мен өзіме сенімдімін, сондықтан мен бай болудамын. Ақша менің өміріме қанағат пен қуаныш сыйлайды. Мен ақшаны магнит секілді тартамын. Мен табысымның күнде өскенін байқаймын. Мен байлықтың көп келуіне рұқсат бердім, сондықтан маған ақша қазір және әрдайым жеңіл келуін сеземін. Мен ақшаның берекесімен қанағаттанамын. Менің бойымда шексіз махаббат пен береке бар, сондықтан мен байлықтың шегі жоқ екенін сеземін. Жаратылыс маған не керек екенін біледі және менің мұқтажымды қанағаттандырады. Мен әрдайым керек жерде, керек уақытында боламын. Менің қалауымның орындалуы мен мақсатыма жету үшін уақыт, күш, қуат және ақша жеткілікті. Мен ең бақытты, дені сау, ең бай адаммын. Мен ең бақытты, дені сау, ең бай адаммын. Мен бай болуға нақты шешім қабылдадым. Мен ең бақытты, дені сау, ең бай адаммын. Менде бірыңғай қолайлы сәттер болады. Мен бүгін не ойлаймын, ол менің болашағым. Сондықтан мен позитивті ойлаймын. Мен ең бақытты, дені сау, ең бай адаммын. Мен әлемнің берекесіне тамсанамын және менде бар нәрсеге алғыс, шүкіршілік айтамын. Мен аффирмацияларымды күнде айтамын және одан әрі бай және бақытты болудамын. Күн сайын бұл аффирмациялар менің түп санама, жүрегіме сіңуде және шындыққа ұласуда. Мен барлығына бақыт, махаббат және береке тілеймін. Байлық Құдайдың адамға деген махаббатының көрінісі. Мен өзіме жаңа позитивті өмірді қалыптастырудамын және әр күнімде бақыт табудамын. Мен дәл қазір өзіме және жақындарымның бақыты мен шаттығына, берекесіне ашылудамын. Мен дәл қазір жаратылыстың барлық мүмкіндіктері мен сыйларын қуана қабылдадым. Алланың маған берген барлық жақсылығына сансыз шүкіршілік айтамын. Мен өмірге сенемін. Менің бар қалауым орындалуда. Ақша маған жеңіл келуде. Мен өзіме молшылық пен берекелі өмір сүруге рұқсат бердім. Мен ең бақытты, дені сау, ең бай адаммын. Құдай мені жақсы көреді және маған береке сыйлады. Мен барлық бастауларымда жетістікке жетемін. Мен алдыма қойған қаржылай мақсаттарыма жеңіл жетудемін. Ақша мені жақсы көреді. Мен ақшаны жақсы көремін. Бай өмір сүру менің нормам. Мен ең бақытты, дені сау, ең бай адаммын. Ақша маған келуде, мен ақшаны разылықпен қабылдаймын. Менде әрдайым ақша жеткілікті. Менің таңдауым өркендеу, молшылық және береке. Алланың маған берген барлық жақсылығына сансыз шүкіршілік айтамын. Мен ең бақытты, дені сау, ең бай адаммын. Ақша табуға кедергілердің барлығынан арылдым. Мені жаратылыс жақсы көреді, сеземін. Және жаратушыға молшылық бергеніне шүкіршілік айтамын. Ақша ол жақсылық. Мен адамдарға және әлемге игілік жасағаным үшін махаббат пен өркендеу аламын. Менің қаржылай жетістігім қуантады. Мен ең бақытты, дені сау, ең бай адаммын. Менде көп ақша болғаны мен үшін жайлы. Мен күнде қаржылай мақсатыма жақындаудамын. Менің кәсібім маған лайықты табыс әкелуде. Мен берекемен дәл қазіргі сәтте қанағаттанамын. Мен ең бақытты, дені сау, ең бай адаммын. Күн сайын мен рухани және материда бай болудамын. Мен байлықты барлық жаратылыстың игілігіне жұмсаудамын. Мен қаржыны разылықпен қабылдаймын. Сондықтан мен одан да көп бай болудамын. Мен ең бақытты, дені сау, ең бай адаммын. Әлем маған жомарт. Мен өмірге барымды қуана саламын. Мен қайырымдылықпен айналысамын және кеңпейілдікпен ақшаны беремін. Менің сана сезімім өркендеуде. Менің өмірім байлыққа толы. Мен бай және абзал адаммын. Менің үйім молшылық пен шаттықтың жері. Мен ең бақытты, дені сау, ең бай адаммын. Мен молшылықтың жаңа деңгейін иелендім. Мен сана сезіммен берекенің қуатына байланыстым. Мен бай саналы адаммын және айналамды байлықтың ойы бар адамдармен қоршадым. Мен сүйікті ісімде табысқа жетудемін. Мен өміріме қуаныштымын. Мен жомарт және баймын. Ақша болған жақсы. Менің сана сезімім берекелі. Менің қаржылай болашағым өз қолымда. Қомақты қаржының барлығы қауіпсіз. Менің өмірім байлыққа толы. Мен бай болуға лайықтымын. Мен талпынған мақсаттар маған да талпынуда. Алланың маған берген барлық жақсылығына сансыз шүкіршілік айтамын. Ақша ол жақсылық. Маған бай болған ұнайды. Ақша әлемге жақсылық жасауға мүмкіндік береді. Мен жақсылыққа жұмсаған ақшам көп еселеніп қайтып келеді. Менің жүрегім жетістікке дұрыс жол сілтейді. Алланың маған берген барлық жақсылығына сансыз шүкіршілік айтамын. Бақыт мені өмірімнің әрбір сәтінде бар. Менің жетістігім айналам үшін игілікті іс. Себебі ақша әлемге жақсылық жасауға мүмкіндік береді. Менің талантым толық мөлшерде бағаланады. Мен ең бақытты, дені сау, ең бай адаммын. Байлық махаббаттың көрінісі.